Ассалаумағалейкум. Сонымен Орта Азияда орналасқан, томаға тұйық, сыртқы әлемнен оқшау жатқан 6 миллионға жуық халқы бар Түркменстанның президенті Құрбанғұлы Бердімұхамедов бүгін Астанаға келді. Аркадактың бұл сапары екі елдің қарым-қатынасына қалай әсер етпек, бұл бүгінгі басты тақырып. Тікелей эфирдің қонағы біздің тұрақты сарапшымыз Әлкей Марғұланұлы. Қош келдің. Рахмет, Бері. Әлкей, 59 жастағы Бердімұхамедовтың бүгін ресми Астанаға сапарлауын кейбір сарапшылар сол Түркменстандағы күрделі экономикалық жағдаймен байланыстырады. Оның ішінде төл валютасы, манаттың құнсыздануы, газ саудасындағы сәтсіздіктер. Қалай ойлайсың? Басқа да себептер бар ма? Сапардың түпкі мәні неде деп ойлайсың? Сұрағыңызға үлкен рахмет, Мейіржан. Бірінші кезекте мен үш нәрсеге тоқталып өткім келеді. Өзіңіз жақсы білесіз, осы жылы Түркменстанда президенттік сайлау өтті. Президент сайлауының қорытындысы бойынша Құрбанғұлы Бердімұхамедов кезекті уақытқа президент ретінде сайланып, және өзінің өкілеттігіне кірісті. Сол себепті бірінші кезекте Бердімұхамедов мырзаның елімізге сапары, ол оның президенттік іске кіріскеннен кейінгі турнесінің бастамасындағы сапар деп айтып кетсек болады. Екіншіден, дұрыс айтасыз, мемлекеттің әрбір ішкі саясаты оның сыртқы саясатына әсер етеді. Екі ел арасындағы осы Орталық Азиядағы біз үш мемлекетті ерекше атап өтсек болады, ол Өзбекстан, Қазақстан және Түркменстан. Қазақстан секілді Түркменстан да табиғи ресурстарға өте бай мемлекет. Оның ішінде табиғи ресурстар қоры ол шыны керек әлемнің бестігіне кіреді қоры бойынша. Енді расымен де табиғи ресурстарды иелену бір бөлек, оларды сату бір бөлек. Сол себепті осы Қазақстанға жасалған сапарының ең негізгі мақсаты екі ел арасындағы қордаланған мәселелерді шешу. Екінші бір мәселе ол екі мемлекет арасындағы өзара сауда-саттық, ынтымақтастық әлеуетін жаңа бір деңгейге шығару. Яғни жаңа да өзіңіз ақордадағы соңғы қорытындысы бойынша 10 шақты келісімге қол қойылды. Екі президенттер тәуелсіздік жылдары ішінде 50-ге жуық құжат бар екен, оның ішінде 10 басты құжаттың бар екендігін айтып өтті. Және бүгін соған қол жеткізілді. Енді біз мәліметті қарап отырмыз, өткен жыл екі ел арасында тауар айналым 283 миллион долларға жеткен екен. Енді экспорты бар, импорты бар. Бұл мәліметке сенуге бола ма? Жаңа сөзіңіздің басыңызда өте жақсы айттыңыз. Түркменстан Орталық Азия мемлекеттерінің ішіндегі өте бір ерекше мемлекет. Неліктен? Халықаралық қатынастарда ол бейтарап позицияны ұстанатын мемлекет. Екіншіден, Түркменстан шыны керек ол кішкене оқшау мемлекет. Томаға тұйық жатыр. Оқшау мемлекет болғаннан кейін оның статистикасы, біз өзіңіз білесіз, халықаралық дәрежеде біз әлемдік банктің статистикасына, Біріккен ұлттар ұйымының статистикасына қатты мән береміз. Бірақ та мысалы адам дамуының индексі және өзге де әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер бойынша Түркменстанға қатысты соңғы мысалы статистика ол 2010 жылдардың басында болған шығар, одан кейін ол жаңартылмады. Жаңартылған жоқ. Яғни олардың мемлекеттік статистикасы беріледі, бірақ та қаншалықты ол екі мемлекеттің әлеуетіне сай екендігі ол екінші сұрақ. Енді Қазақстан түркмен еліне білесіз, металын бұйымдарын, кальций фосфатын, ағаш пен ағаш өнімдерін, ұн, кондитерлік өнімдерді тасымалдайды. Түркменстан бізге минералдық, химия, тоқыма өнімдерін, қозғалтқыштар мен құрал жабдықтарын импорттайды екен. Бұдан да басқа біз екі ел арасындағы әлеуетті қаншалықты пайдалана алып отырмыз? Екі елдің әлеуеті негізі өте зор. Бірақ та оны қаншалықты дұрыс пайдаланып отырмыз, бұл даулы мәселе. Мәселе осында. Себебі екі түрлі топ сарапшылары бар. Бірінші сарапшылар олар реал политик дейді, яғни олар шынайы саясатқа көнетін адамдар. Олар нағыз қазіргі екі мемлекеттің арасындағы кедергілерге мән беріп, соның негізіндегі қорытындысында шығатын экономика мен саудаға әсер етеді. Екіншісі ол идеалистер. Мен өзімді сол идеалистердің қатарына жатқызам, неге десеңіз, себебі екі мемлекеттің әлеуеті бар, сол әлеуетті түсініп, оны жүзеге асыратын элиталар да бар. Бірақ та әрине белгілі бір объективті кедергілер де оны жүзеге асыртпай қойып отырған себептер де болады. Бірақ та жаңа қайтадан айтып өттік қой, мысалы Орталық Азияның сауда үлкен әріптестері ол бәріне белгілі мемлекеттер. Ол Қытай Халық Республикасы, ол Ресей Федерациясы, ол Еуропалық Одақ. Белгілі бір дәрежеде Америка Құрама Штаттары. Бірақ Қытай және Ресей үшін Орта Азиялы мемлекеттердің ресурстық диверсификация үшін қажетті мемлекеттер екендігін біз соңғы кездері өте қатты көріп жатырмыз. Оның ішінде Қытайдың. Сол себепті, мысалы, әлеует
өте бір жоғары деңгейде пайдаланып жатыр деп айта алмаймын. Бірақ та әлеуетті пайдалануға бүкіл негіздер қайтадан айтып өту керек бар. Негізінен энергетика, көлік коммуникация салаларында бірнеше жобалар бар, иә? Ең бірінші кезекте дұрыс айтасыз, ол көліктік транспорттық логистиканы алып кету керек. Себебі өзіңіз жақсы білесіз, 2014 жылы Ақтауда желтоқсан айында осы Қазақстан, Түркменстан, Иран. Яғни Ақтаудан Горгон Ирандағы Горгон портына дейінгі жолдың, темір жолдың салтанатты ашылуы болды. Ол нені көздеген еді? Яғни осы үш мемлекеттің порттары арқылы сауда-саттық күшейеді деген негіз болды. Ол бірінші. Екіншіден енді қараңыз. ТАПИ деген Түркменстанның 25 жылдық бір ширек ғасыр, осы ширек уақыт ішінде өте үлкен логистикалық және транспорттық жобаларға деген қатысы өте көп болды. Атақты және де Ресей үшін өте ол кішкене қорқынышты жоба ол Набукко болатын. Яғни Ресейден тыс Европаға жол шығару. Бұл әрине Ресейдің ашуын келтірді. Енді екіншісі ол өзіміз ТАПИ. Яғни ТАПИ дегеніміз Үндістанға шығатын нарық жолы. Ауғанстан, Пәкістан арқылы. Оған да Түркменстан өзінің газын жеткізгісі келді құбырлар арқылы. Құбыр жүйесі арқылы. Енді бірақ қазір кезде көріп отыр, иә, Үндістанда бар, бірақ та энергияның ең үлкен тұтынушысы және оны өте қатты өзіне тартып атқан әлемнің шыны керек мына өрмекшісі секілді ол Қытай Халық Республикасы. Қытай Халық Республикасына да қазір өзінің өнімдерін Қазақстан территориясы арқылы, Қазақстанның логистикалық мүмкіндіктері арқылы жеткізу Түркменстан үшін де өте маңызды болып тұр. Себебі газды, өзіңіз жақсы білесіз, газды 2008 жылға дейін Ресей Федерациясы Түркменстаннан сатып алып отырды. Жақсы бағаға. Ондай баға негізі жоғары баға деп есептелді. Ал осы жылдан бастап Газпром Түркменстанның газын сатып алмайтын болды. Яғни енді басқа жол іздестіру керек. Енді оқшау жатқан, сыртқы әлемнен жабық жатқан мемлекеттің экономикалық жағдайы бесенеден белгілі. Енді осы Бердымбетовтің сапарынан кейін не күтеміз? Сонымен басқа тақырып қойсақ. Бірінші кезекте екі мемлекеттің деңгейі жаңа дәрежеге көтеріледі, себеп стратегиялық әріптестік жөнінде келісім жүзеге асады. Ол дегеніміз яғни өнеркәсіп болсын, табиғи ресурстар, энергетика болсын, бәрінде жаңа екі мемлекеттер арасындағы бизнесмендер жұмыс істеуге және де қайттан айту керек, өздерінің негізгі ресурс көздерінің тасымалдауына жол ашылады деп ойлаймын. Жақсы, әлке, енді осы жексенбіде әлемнің назарын аудартқан Түркиядағы референдумға ойысайық. Сіздің пікіріңізше, референдумда Ердоғанның саясатын құптаушылар неге басым түсті деп ойлайсыз? Өте қызық сұрақ, себебі халықаралық қатынастарда көшбасшылық теория болады. Көшбасшылық теория бойынша, яғни харизмасы жоғары көшбасшылар, олар тарих кезінде көптеген нәрсені өзгертеді. Менің пікірімше, Реджеп Тайып Ердоған қазір сондай бір харизматикалық көшбасшылардың бірі болып табылады. Яғни ол өзінің саяси жолында дін мәселесі болсын, ұлттық мәселесі болсын, Түркияның өзін өзі құрметтеу мәселесі болсын, түркі азаматы болудың қандай бақыт екен сездірте алатын сондай бір үлкен харизматикалық мінезі бар. Екіншіден, өзіңіз жақсы білесіз, дін факторын алып қарайтын болсақ, Түркияда Реджеп Тайып Ердоғанның осы исламның қорғаны ретіндегі исламды қорғаушы секілді көзқарас өте басым. Демек, Реджеп Тайып Ердоған діни риторикамен кең қолдау тауып отыр ғой? Діни риторикада бар. Негізгі сөздер. Жаңа сарапшылар айтады, Ердоған діни тақырыпты халыққа тартын дете көтере білгеннен кейін де. Сол, яғни оның харизматикалық мінезі. Енді Ердоған не себепті үлкен қалаларда жеңіске жете алмады? Үлкен қалалар қайтадан айтып кету керек, мысалы, Анкара болсын, содан Истанбул болсын. Өткен жылы да өздеріңіз білесіздер, яғни мемлекеттік үлкен төңкерілісті ұйымдастыру мүмкіндігі, яғни ол Стамбулда болды. Енді Стамбулды алып қарайық. Өзіңіз жақсы білесіз, яғни кішкене батыстанған қала. Оның ішінде көбі Европалық одаққа қосылу ниетіндегі үлкен қала болғандықтан кейін әрине демократиялық құндылықтар жастардың да көзқарасына әсер ететіндігі бар.
Мысалы, Евроньюс болсын, BBC болсын, Bloomberg-ті де кешеден бері оқып жатырмыз. Яғни анализ жасаватқан кезде бір нәрсеге кішкене мән бергіміз келеді. Яғни осы батыс ғалымдарының және батыс журналистерді, саясаткерлердің айтып жатқан сөздерін түрік жастарының да аузынан естіп жатырмыз. Яғни егер де батыс аналитиктері, батыстың сарапшылары Түркияда енді демократиялық құндылықтар кішкене құлдырайды деген мәселе айтып жататын болса, түрік жастары да соны негізгі, яғни олар еркін демократиялық қоғамда өмір сүргісі келетіндігін жеткізіп жатыр. Демек, президент Реджеп Тайып Ердоған жақтастары негізінен қандай әлеуметтік саяси топтың өкілдері? Яғни, сіз айтып отырғандай, діни топ деуге келмес. Ол діни топ деп айтпау керек. Бірақ басқа да бір топтар бар ма? Әрине, ол қалай өзі мысалы кезіндегі сұлтандық, яғни Осман сұлтан, Осман империясы кезіндегі сол сұлтандық тарихта аңсаушылар болады. Ол біздің ел секілді емес, ол үлкен кезіндегі империяның мұрагері болғаннан кейін Түркияда империя қанша формасы өзгергенмен рухы қалады деген екен Черчилль. Яғни ол өзінің Ұлыбритания қатысты айтылатын болса да Түркияға да бұл кішкене әсерін береді. Жақсы. Президенттік басқару жүйесіне өткеннен кейін Түркияны не күтіп тұр? Жалпы ондағы демократиялық институттар өзгеріске ұшырауы мүмкін бе, қалай ойлайсыз? Әрине ұшырайды. Егер де мысалы ұшырағанда қалай дұрыс сізге жеткізсе екен халыққа. Бірінші кезекте мысалы егер де толыққанды билік бір ғана адамның қолына шоғырланатын болса, оның ішінде мысалы Реджеп Тайып Ердоғанның ол әрине демократиялық құндылықтардың орындалмай жатқандығының көрсеткіші. Себебі парламент болсын, парламенттің балансты ұстап тұратын үкімет болсын, үкіметті қадағалаушы парламент болсын, бұл өзі биліктегі тепе-теңдік процесін ұстап тұрады. А президент ол оның үстіндегі арбитр дәрежесіндегі негізі. А бұл жерде біз нені көріп отырмыз? Яғни заң шығарушы саласындағы ең соңғы шешімді де президент қабылдайды. Атқарушы биліктегі дені өзінің бойына алып отыр. Бұл үлкен жауапкершілік. Жақсы. Енді референдумнан сәл жылжып, енді Түркия жаңа бәріміз бауырлас елдер ғой, сондықтан түрік елдеріне қатысты мәселеге тоқталайық. Білесіз, кешегі сәрсенбінің ең маңызды жаңалығы ол президенттің мақаласы. Яғни рухани жаңғыру. Енді негізгі қазір халықтың талқысында сөз жатқан мәселе бұл латын әліпбиі. Әрине, кейбір сарапшылар бұны саясиландырмау керек деп жатыр. Дегенмен, көрші елдердің Түркменстан, Түркия, Өзбекстан, Әзербайжан әлдеқашан өтіп кетті. Біз латын әліпбиіне көшетін болсақ, нені алуымыз керек, нені ескеруіміз керек? Латын әліпбиі ол бірінші кезекте біздің қазағымыздың өзіміздің тарихымызда болған үрдіс. Біз ол жаңадан шығып жатқан нәрсе емес, өзіңіз жақсы білесіз, кезіндегі алаш идеясы болсын. Біздің бабаларымыз латын әліпбиінде жазды, оның алдында араб әліпбиінде жазды. Одан кейін енді кеңес үкіметінің тұсында әрине біз бір ортақ мәдениеттің және ортақ өркениеттің шеңберінде болу мақсатында кириллицаға өттік. Бірақ қазір заман өзгеше, Мейіржан. Бірінші кезекте бұл 21-ші ғасыр. Қазір шыны керек өткен тарихтың немесе саясаланған жарқын шақтарымен өмір сүретін заман емес. Біздің қаншама жастарымыз шетелде білім алып келіп жатыр. Америка құрама штаттары болсын, батыс елдері болсын, Азияның озық мемлекеттері болсын, барлығы латын әліпбиін пайдаланады. Бір. Екіншіден, латын әліпбиіне көшу мәселесі сол бір күнде ғана шешілген мәселе емес екендігі енді бәрі біледі. Бұндай мәселені айтардың алдында біздің президентіміз өте дана кісі, ол қаншама адамдармен ақылдасты. Ол қаншама мысалы артығында кемінде сараптап өзі білгеннен кейін қорытындылағаннан кейін біздің еліміздің дайын екендігін жеткізді. Расымен де біздің еліміз бұған өте қатты дайын. Себебі қаншама қайтадан айтып кетейін, бұл жердегі болашақ элита, болашақ біздің мемлекетімізді басқаратын және де болашақ біздің тұрақтылығымыз негіз болатын орта таптың азаматтардың бұған деген көзқарасы маңызды болып отыр. Енді прагматизм, ұлттық бірегейлік біраз мәселе айтылды. Дегенмен өзің көңіліңді семірдіп жүрегіңе жақынған қандай мәселе? Ол білімге деген жаңа көзқарас. Ол білімге деген жаңа көзқарас. Өзіңіз жақсы білесіз, біздің қазақ қоғамында ағартушылық деген принцип ол өте үлкен мән атқарған. Себебі бұрын кездегі бабаларымыз ол тек қана бір ғана мамандықтың, бір ғана қаламның ұшын ұштаған жоқ. Ол сонымен қатар өзінің қоғамын ағартушылық принципін ұстанды. Заман қазір озық елдердің қайсын алып қарасаңыздар да, Америка болсын, Жапония болсын, Сингапур болсын, Финляндия болсын, ол жақтағы заман білімнің жеңген заманы. Яғни білімді қоғам ол экономиканың жаңа типін
жүзеге асырады. Ол қоғамдық қатынастарда жаңа құндылықтарды жүзеге енгізеді. Сол себепті менің пікірімше, бұл жерде білімге деген басты көзқарас мені қатты қуантты. Бәрекелді. Рахмет, Әлкей. Халықаралық мәселелерге қатысты президенттің осы түйдек-түйдек мәселе көтерген үлкен мақаласына қатысты келіп, ой-пікір білдіргеніңізге рахмет айтамыз. Тікелей эфирдің уақыты шектеулі, әттең айтпесе керемет сұхбат өрбітер едік әрі қарай. Рахмет келгеніңізге. Рахмет сізге. Қадірлі көрермен, бас тақырыпты осымен аяқтаймыз. Бүгін бізде студияда болған халықаралық қатынастар жөніндегі сарапшы, біздің тұрақты сарапшымыз Әлкей Марғұланұлы болатын. Келесі хабарымызда жолыққанша зейіндеріңізге рахмет.